Сәлеметсіздер ме, 6 сынып оқушылары, каналға қош келдіңіздер, каналға тіркеліп, видеоның соңына дейін көріңіздер. Бүгін мен сіздерге Қазақстан қазақстанға жиынтық бағалау 2-ні талдайтын боламын. Бізде бөлім 16-17 ғасырлардағы экономика мен мәдениет бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Тақырыбы 16-17 ғасырлардағы қазақтардың рухани мәдениеті, 16-17 ғасырлардағы қазақтардың материалдық мәдениеті. Оқу мақсаты күй аңыз шежіре эпостық жырлардың тарихи дерек көзі ретіндегі маңыздылығын айқындау, көшпелілердің қолданбалы өнері жетістіктерін сипаттау, көшпелілердің шаруашылық өмірінің ерекшеліктерін анықтау. Бағалау критерийі, яғни қазақ халқының күйлері мен шежіресін дерек көзі ретінде айқындайсыздар, көшпелілердің қолданбалы өнердегі жетістіктеріне сипаттама беретін боласыздар. Көшпелілердің шаруашылық өмірінің ерекшеліктерін нығайтасыздар. Ойлау дағдыларының деңгейі білу және түсіну орындалу уақыты 20 минут. Бірінші тапсырмаға тоқтататын болса, оқушылар бізде төмендегі сұраққа жауап беріңіздер деп қойған, яғни 16-17 ғасырда қазақ даласындағы кең таралған күйлер, яғни барлықтарымыз білеміз, күйшілерді Құрманғазы, Дәулеткерей, Тәттімбет деген сияқты бізде 16-17 ғасырда өмір сүрген атақты күйшілер. Қазіргі таңда бұлардың да күйлері жоғары деңгейде, тыңдалымы да өте жоғары. 16-17 ғасырда қазақ даласында кең таралған күйлер дегенге 16-17 ғасырда бұл заман күй тарихындағы жылау, жылау күй, жылаған, зарлы мынау күй болып халық жадында сақталған екен. Бұл кезеңде Құрманғазы мен Дәулеткерей, Тәттімбет, Дина сынды күй алыптарының рухани мұраларымен суреттеледі. Құрманғазы, Қызылқайын, Балқаймақ, Ақса, Кейек, Түрмеден қашқан, Күсен ашқан сияқты күйлер бар. Дәулеткерейдің желдірме, қызыл, ақ желкен, топан, тағы басқа күйлері бар екен. Екінші сұрағына тоқталайық, Шыңғыснама қандай ақпарат береді? Яғни Шыңғыснама бұл Хорезм тарихшысы Өтеміс Қажының түрік тілінде жазған тарихи шығарма. Шығарма шамамен 16 ғасырдың орта кезіндегі жазылған қолжазбаның жалғыз данасы екен. Өзбекстанда сақтаулы еңбек жартылай сақталып, Тоқтамыс туралы айтылатын жылдармен аяқталған екен. Екінші тапсырма тоқталай оқушылар, бізде суретті пайдаланып төменде кестені толтырыңыз депті. Яғни киіз үй берген бізде, киіз үйдің құрылысы, жабдықтары және заманауи баспанада ерекшелігі қандай екен табатын боламыз. Жалпы киіз үйдің құрылысы бұл киіз үй кереге уық шаңырақ, сықырлауық, табалдырақ, маңдайша, таяныш секілді негізгі бөліктерден тұрады. Ал жабдықтары киіз, аяқбау, түндік, терегіш, бақан, бас арқан, бас құл, жер алқанық, туырлық, оққап, үсік және тағы да басқа шықпады. Ерекшелігі күйдің әрқашан ауасы алмасып тұратындықтан оның тынысы кең әрі жарық болады. Экологиялық жаны өте таза. Мысалы, күйде тігіп отыру жерді тоздырмайды, өсімдік жамылғыларын бүлдірмейді. Егер үйдің тігілген орны тайыз болып шықса, бірнеше жігіт көтеріп апарып таңдаған жеріне көшіріп апара салады екен. Ары қарай біз үшінші тапсырма, жылқының маңызын түрлі салалар бойынша сипаттаңыз дейді. Яғни сіздер суретке қарап отырып жылқы малына сипаттама бересіздер. Яғни жылқы малының шаруашылыққа байланысы қандай? Жалпы Қазақстанда жылқы шаруашылығы асыл тұқымда жылқы өсіру, ет өндіру, спорт пен пайдалану бағыттары жақсы дамуда. Жылқы шаруашылығы бағалы азық-түлік пен сүт өнімдерімен қатар өнеркәсіпте тері, қыл, ауыл шаруашылығы жұмыстарына күш көлік береді. Жылқы қанына емдік вакцина, сарысу, гамма, глобин және де қой мен сиырдың төлдігінен артыратын буаз би қанынан сарысуын дайындайды екен. Яғни бұл шаруашылықтан. Ал салт дәстүрмен байланысы, қазақ халқында ең алдымен ел қорғаны ердің жан серігі деп дәріптеген екен. Ұлттық мифологиядағы иесі қысылғанда тіл бітіп ақыл айтатын тұлпарды санаған. Дәстүрлі қазақ қоғамында байлық мөлшері тек жылқымен ғана өлшенген. Жылқысын саны 5000-ден асатындар ғана бай санатына жатқызылған екен. Біздің асыл дүниеміз бір ғана жылқымыз деп соны айтқан. Сондай адам жылқы мінезі деп те қазақ халқы айтқан болатын. Емдік қасиеттері мен сүттің. Жалпы жылқының бір қасиеті ол сүтінде екен. Яғни бұл көптеген ауруларға ем. Бие сүті мен қымыз алынады. Қазақтың кетедегі көшпелілер өмірінде ауруға ем болып, сауға қуат берген осы қымыз. Бие сүтіндегі қант көбірек болады,
Ол қанайлам жүйесіне иммунитетті күшейтуге керемет әсер етеді. Қымыздың құрамында кіретін түрлі заттардың бәрі де адам бойына жақсы еді. Бие сүтінде С витамині мол болады. Сондықтан да оның емдік қасиеттерімен әсіресе туберкулез ауруына емдеу үшін айрықша жоғары дәрежеде екен. Оқушылар бүгінгі біздің екінші жиынды бағалауымыз бойынша талдадық. Жалпы бізде 8 ұпай. Видеоның соңына дейін көріп, достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Алдағы уақытта 90-дық тапсырмасы болады. Сау болыңыздар.